Assalamu alaikum. Құрметті менің Facebook'тағы парақшамның оқырмандары. Мен Facebook'тағы парақшамда бірінші рет тікелей эфирге шығып тұрмын. Оған өтініш айтқан Шығыс Қазақстан облыстық Пушкин кітапханасының ұжымы болатын сол Пушкин кітапханасының өтініші бойынша өзімнің парақшамда қазіргі балалар әдебиетіне қатысты пікірімді айтуға тікелей эфирге шығып жатырмын. Бәріңізге ассалому алейкум. Ұстап жатқан оразаларыңыз қабыл болсын. Қасиетті Рамазан айында атқарып жатқан дұға тілектеріңіз қабыл болсын. Қылып жатқан құлшылықты ғибадаттарыңыз да Алла қабыл етсін. Мына жерде маған бірнеше кітапхана ұжымы, Пушкин атындағы Шығыс Қазақстан облыстық кітапхана ұжымы бірнеше сауалдар берген болатын. Сол сауалдарға жаймен-жаймен тоқтала берсек. Бірінші, балалар ақыны болуыңызға не себеп болды деген сауал екен. Жалпы негізі оқушы кезімізде бәріміз ақын болсақ, журналист болсақ деп армандап Алматыға келген болатынбыз. Алматыда шыны керек біз оқуға түскен кезде 60 біздің группада 60 студент болса, соның тең жартысы ақын болды. Бәрі де өлең жазатын. Кейін бұл ақындықтың, жалпы әдебиеттің не екендігін ішкерлей түсінген кезде, әрине өлең жазатын адамдардың саны бірте-бірте азаяды. Ол деген табиғи құбылыс. Өйткені мықты ақынды көрген кезде өзінің тізгінін кері тартатын жағдайлар болады. Сол себепті біз балалар әдебиеті бағытын таңдадық. Әрине алғашқы кезде, студент кезде, оқуды бітірген қызметке тұра бастаған алғашқы кезде әдебиеттің біраз бағытын, прозаны да, лирикалық жаңағы өлеңдерді де, тіпті сынды жазып көрдім. Бірнеше сын материалдарым сол кезде өзім қызмет еткен әдебиет Айдына газетінде жарияланды. Прозалық шығармаларым Мұқағали журналда, басқа да газет журналда жарияланды. Өлең кітабын жарық көрді поэзиялық дегендей. Бірақ барлық бағыттарды сырып қойып, маған осы балалар әдебиетін таңдауға бір мүмкіндік туды. Өйткені балалар әдебиеті өзіме жаныма жақын, былайша айтқанда сауапты әдебиеттің бір бағыты ретінде өзіме байқалды, сондықтан осы бағытты таңдадым. Әрине балалар әдебиетіне келуіне мені қызмет еткен жас өркен серіктестігінің де ықпалы болды. Университет бітірген жылы, 2008 жылы Мұқағали журналына шыққан «Ұнатамын мен сені» деген әңгімемді оқып, сол кездегі Ажылкен журналының бас редакторының орынбасары Олат Сүйінбаев ағамыз мені Ажылкен журналына қызметке шақырды. Ол кезде Ажылкен журналының бас редакторы елімізге белгілі үлкен қаламгер Нұрғали Ораз ағамыз болатын, орынбасары Болат Сүйінбаев ағамыз болатын. Жас өркен серіктестігіне ол кезде Балдырған, Ұлан, Ажылкен басылымдары және Дружные ребята газеті қарады. Балдырған журналында үлкен қаламгеріміз Тұманбай Молдағалиев ағамыз істеді. Оның орынбасары болып Ескен Елубаев ағамыз қызмет етті. Ұлан газетінде Сұлтан Қалиұлы ағамыз бас редактор болды. Ол кісінің орынбасары Дүйсен Мағлұмов ағамыз болды. Міне осы кісілердің, жалпы балалар қаламгерлері, қазіргі уақытта балалар классиктері атанған осы кісілермен бірге қызмет істеудің де менің балалар әдебиетіне былайша айтқанда түрен салуыма ықпал етті. Әсіресе Тұманбай ағаның ықпалы мол болды. Ол кісі апарып берген арнасы тырнақалды туындыларымды былайша айтқанда қайта жазуға, үш өлең апарсам оның екеуін жаратпай тек біреуін ғана Балдырғанға шығарып отыруы былайша айтқанда мені қайрай түсті. Және әдебиетке шындап кірісуге, әсіресе балалар әдебиетіне шындап кірісуіме мүмкіндік берді. Болат Сүйінбаев ағамызды да ерекше айтқым келеді. Ол кісі де әрбір өлеңді редакциялап көрсетіп, бағыт-бағдарын беріп, балалар әдебиетінің қандай болатынын, оның техникасы, жалпы балаларға ұғынықты болуы деген секілді талаптарды былайша айтқанда үйреткен болатын. Сондықтан осы бағытты
таңдап кеттим. Казыркы вакытта сол балдар әдебиетинде жазып жүргөнүмө 15 жылга жакындап калыпты. Бирок өкүнүчкө карай менде әлі күнгө чейин балдарга арналган өлеңдерим жинагы жарык көргөн жок. Алла каласа быйыл талаптан талпынып жатырбыз. Кудай каласа, быйыл осы көктөмгө карай деп оң жазга карай әкесінің қызы деген бір алғашқы өлең жинағым жарыққа шығуы ғажап емес. Так, екінші сұрағымыз шығармашылық барысында қандай қызықты жайлар болды дейді. Өзімнің шығармашылығымнан бұрын жалпы мен қызмет еткен Ажыл Кен журналы, Лан газеті деген секілді балалар басылымдарына қызмет еттім ғой. Сол жерде неше түрлі қызық жағдайлар болатын, өйткені біздер жыл сайын жас тілшілер тобын дайындап шығарып отырдық. 10 шақты жас тілшіні және бізге оқырмандардан көп хат келетін. Ол кезде мына қазіргідей әлеуметтік желілер жоқ. Тіпті мына агенттің де алғаш келіп атқан кездері, тіпті алғаш кезде ол агент те болған жоқ, эмагент деген де болған жоқ. Сондай кезде бізге оқушылар тек қана хатпен шығармалар жіберетін. Хат деген көп болатын, оның кейбіріне біз жауап жазатынбыз, жақсы шығармаларды газетке жариялаймыз. Енді сәл солғындау шығармалар болса, оларға жаңағыдай қайтадан хат жазып, мына бағытта жаз, алдағы уақытта мынандай тақырыптарды көтер, жазуың жақсы, осындай бағытыңды кішкене дамыт деген секілді хаттарды жіберетінбіз. Сол кезде бізге әртүрлі оқушылардан хат келеді. Соны бір айтайын деп отырған жаңағы қызығым, кейбір оқушылар сол кезде жаңағы бұрынғы шыққан бір өлеңдерді көшіріп алып жіберетін. Сондайлар байқап қалатынбыз. Мысалы жаңа еркелесең күлім дейтін, ұрысқаны білінбейтін, маңдайымнан иіс кетті менің құлыншағым күнім дейтін деп келетін. Фариза Оңғарсынова апайымыздың өлеңі бар. Соны тура көшіріп алып, бір әріпінде өзгертпестен қайтадан жіберген оқиғалар болды. Сол секілді мына Фейсбукта парақшамда да жариялаған кезінде мына ұланға бір оқушы хат жібереді. Жаңа Абайдың өлеңін мен жазбаймын өлеңді ермек үшін дегенде, сен жазбайсың өлеңді ермек үшін деп екінші жақта жазып түгелдей қайтадан өзімізге жіберген жағдайлар болды. Енді бұл балалардың шалалығы ғой деп түсіндік. Оларға да хат жазып, келесі де бұндай нәрселерді қайталамаңыздар, ұят болады, барынша өздеріңіз жазыңыздар деген секілді жауап хат жазып отырдық. Ал өз шығармашылығымызда да әрине әртүрлі қызықтар, жағдайлар болады, бірақ оның еске түсіп жатқан жоқ көпшілігі. Сондықтан мен жаңағы редакциядағы қызықты дүниелер туралы айта кеттім. Үшінші сауалым жерде поэзиядағы ұстазыңыз кім деп деген сауал екен. Оқушы кезде поэзияны сүйіп оқыдық, көптеген ақындардың шын айтқанда еліктедік, фанаты болдық. Маған оқушы кезде ең қатты ұнаған ақыным Төлеген Айбергенов болатын. Сол кісіні өзіме ұстаз тұттым. Мен алғашқы оқушы кезде жазған өлеңдерім бәрі Төлегеннің буыны секілді ұзақ бір буындар болатын. Қатты еліктедім деуге болады сол кісіге. Тіпті Төлеген Айбергеновтың шығармашылығы жөнінде ғылыми жұмыс жазып, ауданнан орын алып, облысқа қатысып, сондай бір Төлегенмен ауырған болатынмын. Сондықтан да поэзиядағы ұстазым ретінде мен Төлеген Айбергеновпен мен бір тұтып, былайша айтқанда сол кісінің өзіме жақын тұтамын. Ал енді жаңағы мына балалар әдебиетіне бағыттаған ұстаздарым ретінде әрине Тоңбай Молдағалиев ағамызды, Ескен Елубаев, Болат Үсенбаев ағаларымыз айтуға болады. Өйткені бұл кісілер кәдімгідей бағыт бағдар берді шыны керек. Қай өлеңді қалай жазу керек, қандай өлеңді жазбау керек. Немесе мына балалар әдебиетінің өзінде де бірнеше жанрлар бар ғой. Мысалы мазақтама деген жанр бар, эпиграммалар бар, жаңылтпаштар бар, жұмбақтар бар, бізде дамымай қалған көп деген жанрлар бар балалар әдебиетінің. Соларға бағыт беріп, соларды жаздыруға тырысып, былайша айтқанда шығармашылық былай шыңдап отырған кісілер. Сондықтан осы кісілерді де мен әлі күнге шейін ұстаз тұтам. Бүгінгі таңда балалар әдебиетінің классиктері осы кісілер. Кітаптарымыз туралы айта кетсеңіз дейді. Осы уақытқа шейін менің үш кітабым жарық көрді. Алғашқы кітабым 2009 жылы шыққан болатын. Ол Көбелек деген балаларға арналған әңгімелер жинағы. Жоғарыда айтып өттім ғой, мен прозалық дүниелерді жаза бастағам алғашқы кездері. Балдырғанға арналған әңгімелер жазудан бастағам шыны керек. Сол Балдырғанға шыққан бір 10-15 шақты әңгімемді топтап балалар әдебиеті баспасынан сол кездегі баспаның редакторы болған Шәкен Күмісбайұлы ағамыздың
қамқорлығымен балалар әдебиетінен балалар әдебиет баспасынан көбілік деген былайшқанда шақтың қарындай жұп-жұқа бір жинағым шықты. Ол жинақта негізінен жаңағы балаларға арналған әңгімелер, оның көпшілігі балалар балдырған журналында жарияланған болатын. Екінші кітабым Кәусар деген жинақ. Ол жинақ 2010 жылы жарыққа шықты. Жалын баспасынан Жас толқын сериясы бойынша шықты. Негізі бұл кітап шығару ойда жоқ еді. 2009 жылы Шымкентте жас қаламгерлер форумы өтті. Форумда 5 ақын жазушының, жаңа 5 қаламгердің кітабын шығарып беру туралы Блашқанда ұсыныс болды. Сол 5 қаламгердің ішінен мені де кіргізіпті. Әрине ол басында қуаныш болатын. Жақсы қабылдадық, бірақ дегенмен кітап шығатын уақытта қарасақ, менде жаңағы бір кітапқа толатын өлеңдер жоқ екен. Соңғыдан студент кезде жазған, өзіме аса ұнаңқырамайтын солғындағы өлеңдер сол кітапқа еніп кетті. Әрине ол өз уақытында былай қызықты көрінгенмен, қазіргі көзбен қарағанда ол жердегі өлеңдер өзіме онша ұнаңқырамайды. Біраз сыналды. Аманхан Әлмағамыз марқұм ол кітап туралы біраз сын жазған болатын. Әрине ішінара жақсы өлеңдер бар, бірақ негізінен ол сол жас кезде жазған, студентке жазған өлеңдерім. Сондықтан ол Кәусар деген кітабым екінші кітабым. Ал үшінші кітабым осы 2016 жылы ма жарыққа шыққан болу керек. Рухани жаңғыру бағдарламасы бойынша Фолиант баспасынан жарық көрді. Ол Қазақ пен Қазан деп аталатын публицистикалық шығармаларым. Ол жерде негізінен мына танымдық, тарихи дүниелеріміз енді өздеріңіз білесіздер, осы бағытта бірқатар зерттеулер жүргізген. Сол зерттеу мақалаларым енді ол кітапта былай шыққанда оқырманға ұнаған секілді, өйткені жақсы пікірлер алдым. Кітаптың біраз сатылымы да жақсы болды. Әлеуметтік желілерден жақсы пікірлер айтылды. Сондықтан бұл үшінші кітабым Қазақ пен Қазан деп аталды. Қазіргі қазақ балалар әдебиетіндегі маңызды мәселе не деп ойлайсыз деген сауал бар екен. Қазақ балалар әдебиетінің мәселелері өте көп қой. Ішінара жайлап шешімін тауып келе жатыр. Бұл маркетинг мәселесі, кітаптың сатылымы деген мәселе. Бұл бағытта жұмыс істеп жатқан баспалар бар, өздеріңіз білесіздер. Мына Арман Әлменбет бауырымыз басшылық ететін Қасым сериясымен шығып жатқан кітаптардың былайша айтқанда 70% осы балалар әдебиетінің шығармалары. Олар осы авторлармен, аударма кітаптар болса аудармашылармен байланыс ұстап, олардың жаңағы еңбек ақысын былайша айтқанда қалам ақысын төлеп кітаптарын шығарып жақсы сатылым көріп келе жатыр. Сол секілді мына Раиса ханым басқаратын баспа, аты ағылшынша есіме түспей тұр, жақсы аударма кітаптар шығарып жатыр. Шетелдің классик шығармаларын қазақ тіліне аударып жақсы сатылып жатыр. Балалар әдебиетінде осы бізде кітап мәселесі қиындау еді, оның кішкене былайша айтқанда баспалдағы байқалып келе жатыр балалар әдебиетіне деген. Ал енді бұл жердегі біздегі қазіргі мәселе мына біздің авторлардың мәселелері болып тұр. Біздің авторлардың кітаптары шығу сәл төмендеу, оның себебі бар, өйткені балалар кітаптар шығару өте қымбат. Жай кітапқа қарағанда, мысалы прозалық кітаптарға, поэзиялық кітаптарға қарағанда балалар әдебиетін шығарудың, балалар кітабын шығарудың құны өте қымбатқа түседі. Мысалы балалар кітабын бұл альбомның түрінде шығару керек, оның несі ішкі қағаздары жаңағы қарапайым 80 граммдық емес, 170 граммдық болу керек, сыртта жаңағы твердый болу керек деген секілді. Яғни альбом не болған кезде оның көлемі де мысалы 250 сантиметр деген секілді, мына квадрат түрінде болу керек. Осындай кітапты есептеп келген кезде оның бір данасының бағасы 1200-1500 айналасында шығып тұр. Ал енді оны жаңағы таралымға есептеп келген кезде әрине құны аспандап кетеді. Бір кітаптың жай ғана басуының өзі бір 3 миллионға жуықтап қалады. Ал ол жерде мысалы иллюстратордың еңбегі бар, редактордың, корректордың, автордың, тіпті кітапты беттеушінің еңбегі бар дегендей, олардың еңбектерін қосқан кезде тағы да шығын өте жоғары болады. Сондықтан бізде балалар өзіміздің авторлардың, қазақ қаламгерлерінің балаларға арналған кітаптарын шығару сәл саябырсып тұр. Осындай мәселелер бар.
Әрине, одан да көп деген мәселелер бар, бірақ енді биылғы мына мәдениет министрлігі биылғы жылды балалар әдебиеті қолдау жылы деп жариялады ғой. Осы бағытта бірнеше насихат жұмыстары жайлап-жайлап іске асылып келе жатыр. Сондықтан бұл жылай беріп балалар әдебиеті өліп бара жатыр дейтіндей емес. Балалар әдебиетінде даму бар, жас авторлардың атсалысып жатыр, ізденімпаз жақсы авторлар атсалысып жатыр. Сондықтан бұл бағыт әлде де жанданады. Тіпті балалар әдебиеті мысалы басқа әдебиеттердің ішіндегі ең бір жаңағы сатылымы жағынан, насихаты жағынан алға шығады деп ойлаймын. Өйткені қазіргі жасалып жатқан жұмыстар соның бір дәлелі секілді болып тұр. Балаларға арналған өлеңдеріңіз туралы айтсаңыз дейді. Балаларға арналған өлеңдерім негізі менің өте көп емес. Өткенде есептеп көрсем, бір 100-ге жуық қана өлең бар екен. Мен енді баяғыда тұрған баяғымыз айтады, мен күніне 3 өлең жазамын деп өзіме сондай бір жоспар қойдым деп. Енді ондай күніне 3 өлең жазатын мүмкіндік жоқ. Аптасына 3 өлең жазсақ та ол үлкенімізге жеңіс болып тұр. Сондықтан өлеңдерім жалпы саны аз емес. Енді былтырғы пандемия жарияланған кезде, былтырғы наурыз айынан бастап үйде жаттық жаңағыдай. Шығармашылығымызды осы уақытқа шейін не жазғанымызды, алдағы не жазу керек екенімізді былай бағыт-бағдарды қараған кезде біраз дүниелер жиналып қапты. Мен оны өлеңдерімді жан жақта басылымдарда жаңағы жарыққа шықты, әлеуметтік желіде жарияланды, сайттарда шықты. Соны жинамаппын да шыны керек. Соны енді бір жинап, бәрін жинауға мүмкіндік туды. Сосын жаңағы жазу керек бағыттар бойынша да біраз өлеңдер жазылды, әртүрлі жобалар жасалды. Енді оны алдағы уақытта осы биыл жемісін беріп қала жатыр. Сондықтан биыл былтыр осы пандемия басталғалы балалар әдебиетіне жақсылап қарауға, әртүрлі бағыттарды жазуға маған үлкен мүмкіндік болды. Құдай қаласа жаңа сұхбат басында айттым, осы биыл әкесінің қызы деген сол балаларға арналған өлең жинағымды дайындап жатырмын. Бұйырса беттеуі, безендірілуі бәрі аяқталды. Енді Құдай қаласа осы баспахана мәселесі шешімін тапса жақында шығып қалуы мүмкін. Келесі сауал. Ақын болу үшін білім маңызды ма, туа бітті дарын маңызды ма дейді. Негізі ақын болу үшін шынымен де талант маңызды нәрсе. Талант болғанда да енді ол шығармашылық адам. Әр адамның өзінің бір шығармашылық бір талабы болады, таланты болады. Ақында да сондай ғой. Мысалы бір адамды алып келіп оны ақын жасай алмайсың. Оның санасында не бар, оның жүрегінде не бар, ол қалай ойлайды, ол қалай көреді, ол қалай түсінеді деген нәрсені. Мысалы қиын нәрсе. Сондықтан ақынға негізінен талант керек. А бірақ бұл жердегі балалар әдебиетіне қатысты айтатын болсақ, балалар әдебиеті бұл поэзия емес. Оны бір поэзияның үлкен бір көркемдік дүние деп айтуға келмейді балалар әдебиетін шыны керек. Балалар әдебиетіне ол таланттан гөрі бір техника керек секілді балалар әдебиетіне. Сосын балалар әдебиетіне керегі негізінен оқырманының кім екенін білу. Қай жастағы оқырманға айтып отырсың, мысалы жазып отырсың, ол оқырманға сен не айтқың келеді, оны жай бұл қарапайым сөз ретінде емес, мысалы жай педагогикалық сарынмен емес, профессиональный сарынмен бағытпен жеткізу. Оның жаңағы психологиясы, санасы сен айтып отқан нәрсені қабылдай ала ма деген секілді әртүрлі сауалдарға жауап іздеп балалар әдебиеті осы бағытта жазылады да негізінен. Әрине мысалы неде балалар ертегі жазған кезде, балаларға әңгіме жазған кезде бұл әдебиеттің белгілі талаптары сақталуы мүмкін. Балалар өлеңдерінде де әрине ұйқастың болуы, жаңағы буынның, ырғақтың сақталуы бәрі маңызды. Бірақ бұл жерде бір қатты таланттан көрі көп еңбекті қажет ететін негізінен балаларға арналған өлеңдер. Сондықтан мен ойлаймын, мысалы үлкендерге жазып жүрген ақындар егер шындап ден қойса, кірсе балаларға жаза алады. Өйткені мен лирикалық бағытта жазып жүрген көптеген ақындарымыздың балаларға жазған өлеңдерін байқасам, жаңағы ішінара кейбір өлеңдерін өте тамаша өлеңдер дүниеге келіп жатады. Сондықтан бұл бағытты егер шындап кірсе көп адам еңсеріп кетеді. Бірақ бұл жерде бір тәуекел деген нәрсе ма, әлде көп адам мысалы бұл бағытта қолға алғысы келмей жатады, әртүрлі себептерді сылтауларда алға қойып
Бирок сонун баарын сыртысап, бул мен балам үчүн кажет, бул мен немерем үчүн кажет деген секилди бир устаным менен колго алса, бул дүйнөнү кез келген каламгер жазып алып кете алады деп ойлойм. Азыр кандай китеп окуп жатсыз деген суроо экен. Казыр Калкаман Абдыкадыровтун Кажымхан китебин окуп жатырмын. Кажымханга катышты бир дүйнөлөр дайындап жатырмын. Соң барысында Кажымхан таанышы, башка дагыларыбыздын эңбектерин карап жатырмын. Олардын кайсы кай бакытта жазды, кайсы нени жазууду умутту, кимдин көркөмдүгү күчтү, кимдин булайшканда акпарат берүү күчтү деген секилди. Сол бакытта мен казыр Кажымханга катышты китептерди окуп жатырмын дал азыр. Редакторлык кызметиңиз балдар әдебиет мен айналысуға кедергі емес пе дейді. Редакторлық қызметім дегенде мен Мұнара газетінде қызмет істеймін қазіргі уақытта. Мұнара газеті ол айына екі рет шығады. Ол аса ауыр емес, енді мен бұның алдында Айқын газетінде істедім. Айқын газеті аптасына 4 рет шығатын. Сондықтан салыстырмалы түрге алған кезде бұлайшығанда айына 2 рет шығатын газетті шығару ол қатты бір қиындық талап етпейді. Және бұл Мұнара менің қосымша жұмысым, бұл жерде мен жарты штатта ғана жұмыс істеймін. Негізгі жұмысым басқа, одан бөлек мен фрилансерлік жұмыстар атқарамын, баспа саласына, медиа саласына байланысты әртүрлі жаңағы тапсырыстарды орындаймын дегендей. Сондықтан бұл ешқандай да газеттегі жұмыс, бұл өзіңнің шығармашылығыңа әсер етпейді. Оған дәлел кезіндегі Шерхан Мұртаза ағамыз болды дәлелі, Әбіш Кекілбаев ағамыз болды дәлелі. Олар мысалы Егемен Қазақстанды, қазақ әдебиеті басқара басылымдарды басқара жүріп, өздерінің шығармашылығын да ұмыт қалдырмады. Керісінше бір жоғары деңгейдегі қазақ әдебиетінің үлкен прозалық шығармаларын жазды. Сондықтан бұл екеуі бір-біріне толықтырмаса кері әсерін етпейтін дүние деп ойлаймын. Және сосын мына ол кісілердің тағы бір таңғалатынымыз, олар публицистикалық дүниелерін бөлек сарында жазды, прозалық шығармаларын мүлдем бөлек сарында жазды. Яғни екеуін де бір-біріне былайшқанда араластырып кеткен жоқ та, прозасынан ешқандай публицистикалық былайшқанда сарындар байқалған жоқ, сол жағын да қатаң сақтады. Сондықтан сондай бір сақтанатын дүниені сақтай отырып, газет, журнал саласында жүрген қаламгерлерге шығармашылығымен айналыса беруіне ешқандай кедергі жоқ деп ойлаймын. Балалар әдеби өлең оқып берсеңіз дейді, өлең. Жаңа ғана мен Фейсбукта бір өлең жариялап еді. Қазір таба алсам оқып берейін. Ашылмай жатыр, келесі сауалға кете берейік. Балалар әдебиетін дамытуда мемлекеттен қандай қамқорлық керек деп ойлайсыз дейді. Енді бұл мемлекеттен қамқорлық керек дегенде бұл жаңағыдай маған бер, маған ғана болсын деген әңгіме емес. Көп деген салалар шыны керек. Біздегі руханияттағы салалар шыны керек мемлекеттің қамқорлығына өте зәру да. Мысалы сәулет саласын алайық. Сәулет саласы әртүрлі ескерткіштер бар да біздің жерімізде. Оның бәрі мемлекеттің тапсырысымен әдемі ескерткіш дүниеге келеді. Мысалы біздің баспасөзді алайық та. Бақ саласын алайық. Олар да мемлекеттен былайша айтқанда госзаказ алмаса, өздігінен алға жылжып, газеттің шығуы қиын. Сол секілді бұл әдебиетте де мемлекеттік тапсырысқа қарап тұр да біздің. Бірақ мына қазіргі мына заманауи тенденциялар әртүрлі, мына батыста, шығыста болып жатқан мына маркетинг, кітап сату, кітап саудасы, кітап нарығы деген дүниелер бұл дәлдеп келе жатыр. Авторлардың, баспалардың егер мықты болса, заманға бейімделсе, олар өз-өздерін асырай алатын, тіпті табыс таба алатын дәлдеп келе жатыр. Өкінішке қарай біздегі баспа салалары, біздің баспаларымыз, бұрыннан келе жатқан мысалы, совет заманынан келе жатқан баспаларымыз, бұған жете алмай келе жатыр. Олар да шыны керек, жаңа мемлекеттік жаңағы тапсырыстарға ғана қарап отырған баспалар бар. Сондықтан балалар әдебиетін кішкене алға тұрғы жылжыту үшін, балалар авторларын қолдау үшін, жаңағы балалар әдебиетіне жас авторлардың көбірек қамтылуы үшін, олардың мысалы жинақтарын шығаруда
tikeli medeniyet ministerliği aynalıspasa da misal hakimliklerin ichki siyaset baskarması var misal tilleri damıtu baskarması var degen sekilde baskarmalardan her türlü jobalar ayasında bul ballar edebiyatını koldauga koldaulganda mına islanda kitaptin jañaga şığındarın kötürüge degen sekilde qarjılık kömektär jasalsa qubağıp bolat ol memleketke de avtorga da öte paydalı bolat. Sonra yakında gana bir jaqsı akbar estip quandım mına bizdin Berdibek Toqpaqbay ağamızdın Menin adım Qoja degen klassikalık şarması var. Sol şarmanın negizinde Abdulla Qarsaqbayevtin filmi tüsken bilesiler. Qojanı bulaşıqan film arqılı da, kitap arqılı da qanşama buğun bildi, tanıdı, kördü. Bizdin buğun, bizden geyinge, bizdin balalarımız da kazır vaqtta Qojanı kured. Osı Qojağarına arınap, Nursultan töründen eskertkiş koyu degen sunuş jasalıp, ana tili gazetinde Jambulat Aupbayev ağamız sunuş jasap, onu prezidentimiz koldap, Qojağarına alğan eskertkiş koyula degen. Bul da olsa balalar edebiyatine bizdin bulay kamkorluktun barlığı köngüldün bölünüp jatkanı dep sünüge bolat. Sol sekilde memleket balalar kalamgerlerin balalar edebiyatını koldap otursa ol qubağıp dünye bolar edi. Mına jerde de bayqap otum bir neşe sawaldar bar eken sizlerdin taraptarıñızdan. Azır olarga da kezek bere ketin. Sizdin oyunuşa kazırgı tağında köbinese kanday takırıp balalar kızıktıradı deydi. O mine öte dürüst sawal bul bar goy. Ütkeni men kanşama mına ülken ağalarımız renjimesin. Bizdin aldıngı buğun ağalar, äpkeler renjimesin. Bırak biz mına kazırgı urpaktın nege kızıgatın, Z urpak deymiz go biz. Mına 2000 yılgadan ar karay dünyaga batkan urpaktı. Osı Z urpaktın nege kızıgadı, kanday şarma okuydu, sonu bir zerttep alımız kerek da. Biz okuyan dünyanı olar da okuydu degen tüsünüp bizden kişkene odan kaşuğumuz gerek. Olardın kızıktıratın taqırıptarı kanday, olar nege jaqın, nen jaqsı köret degenderde biz ayışqanda zerttewimiz gerek. Eger zerttep alsak, sosın solar kızıgatın taqırıptan da bap dünya jasak, onda mine sizin kitabınız ötedi. Sizin şarmağınız okuladı. Misal olar turizmge kızıgadı. Qıdırğandı sayahattağandı unatadı ya, misal keyingi ballar. Olar kayırımlı jasağandı ұнатады, олар үшін мысалы біреуге садақа беріп кету қиын емес. Сосын олар өте былайша айтқанда талғампаз. Өйткені қазіргі нарықта кітап көп талғай алады, ішінен таңдай алады, ұнаған кітабын ала алады. Бәсекелестік деген қазіргі уақытта былайша айтқан балалар әдебиетінде өте жоғары. Сондықтан олардың талғамы да жоғары. Менің ойымша қазіргі кішкентай балаларға тақырып таңдарда солардың қызығатын дүниелерін білуіміз маңызды. Бұлар қалай білеміз? Әрине, мемлекеттік мектептерде жаңағы кездесулер ұйымдастыру, олармен кездесу, немесе жаңа онлайн әртүрлі жүздесулер ұйымдастыру, тіпті өз балаңызбен әңгімелесу, өзіңіздің балаңыздың достарымен әңгімелесу деген секілді жолдармен ол балалардың неге қызығатынын біліп алу маңызды. Олар қандай тақырыпқа қызықса, сол тақырыпты егер қолға алып жақсы дүниені сол тақырыпта жазып шықса, ол әрине балаларға өтеді. Балалар оқиды, тыңдайды және бір-біріне айтып жүреді. Қазір қазақ балалар әдебиетіндегі маңызды мәселе не деп ойлайсыз дейді. Бұл сұраққа жаңа жоғарыда жауап кеттім. Мәселелер көп балалар әдебиетінде, бірақ соның ішіндегі маңыздысы бізде мына бағыттарын жан жаққа кетіп қалғанды да. Мысалы, балалар қаламгері бір жақта жүр, балалардың композитор бір жақта жүр, балаларға мультфильм түсіретін аниматор бір жақта жүр, баспа бір жақта жүр деген секілді бір-бірімен былай айтқанда байланыс үзіліп кеткен ғой бізде. Кітапхана, кейбір кітапханалар мысалы мына қазіргі Пушкин атындағы Шығыс Қазақстан облыстық кітапханасының өтінішімен мен мысалы сөйлеп отырмын. Бұндай кітапханалар, көп кітапханаларға мысалы пандемия кезінде осындай онлайн байланысқа шықтым. Бұл кісілердің мына қаламгерлермен байланыс жасау маған ұнайды да, мысалы. Сондықтан да мен осы кітапхананың өтінішін орындап, мысалы сұхбатқа келісіп отырмын. Ал басқа кітапханалар бар, олар тіпті қазіргі уақытта қандай кітап шығып жатыр, қандай авторлар, қандай дүние жазып жатқанын білмейді да. Оқырман мен автормен байланыстары үзіліп кеткен кітапханалар бар. Сол секілді бізде әртүрлі байланыстар үзіліп кеткен. Сондықтан бұның басын құрау,
оларды біріктіру, бірлесіп нелер жасау маңызды мысалы. Қазіргі уақытта балалар қаламгері тек кітап шығарумен шектелмеу керек. Ол неге? Мысалы, балалар композитормен бірлесіп, балалар ән жазып, оны бір аниматорға жақсылап, оның лайықтығында видеосын жасатып, мультфильм түрінде неге шығармасқа? Сондай, мысалы, ойыншық шығаратын бір кәсіпкермен бірлесіп жаңағы сөйлейтін өлеңдер, жаңағы сен өлеңді оқып беретін әртүрлі ойыншықтар неге шығармасқа? Бағыттар көп қой бұл бағытта. Тек әдебиет, әдебиет деп жалғыз отыруға болмайды. Балалардың әртүрлі талғамына келетін әртүрлі дүниелерді шығара беруге болады. Сұраққа жауабым осы. Сіз біріншіден әкесіз, екіншіден жазушысыз. Балаңыздың болашағы үшін алаңдайсыз ба? Ол үшін қандай іс-шара жасар едіңіз дейді. Әрине, мен екі бала өсіріп отырмын, ұл мен қыз. Олардың болашағы мені қатты алаңдатады. Өйткені пандемия көрсетіп берді, бізде көп деген құндылықтар өзгеріп кетті. Және мен балалардың достарымен, жалпы қазіргі балалармен көп әңгімелесем, байқаймын шынында, олардың құндылықтары басқаша, олардың көзқарасы басқаша. Абай айтады ғой, қорқамын кейінгі жас балалардан деп. Сол секілді әрине қорқасың, бірақ ол қорқынышты жеңудің жолы жақсы тәрбие беру. Сондықтан балаға жақсы тәрбие беру маңызды. Ол тәрбие беру дегенде мысалы, мен үйретуім керек, менің айтқанымды тыңдау керек деген сөз емес, алдымен тәрбие беру үшін ата-ананың өз тәрбиелі болу, соған лайықты болу керек. Балаға еш нәрсені үйретудің қажеті жоқ қазіргі бала деген. Қағып алады ғой, сен не айтсаң соны қайталайды да, сен не істесең соны қайталайды. Сондықтан үйге келіп бір телефонды қойып қойып кітап оқысаң бала кітап оқиды. Жай ғана көшеде кетіп бара жатып қолыңдағы қоқысты жерге тастамай, жаңа қоқысты тастайтын орнаға тастасаң бала, осы дұрыс екен ғой деп ол ары қарай келесі күні ол да қоқыс салатын жәшікке тастайды. Сол секілді балаға тәрбие берместен бұрын жаңа ата-ана өзі кішкене оқып сауатты болып үлгі өнеге көрсете беру керек. Сонда меніңше ұрпағымыз да азбайды, тозбайды, олар да бір өзіміз секілді, біздің алдыңғы буын әкелеріміз, аталарымыз секілді жолды жалғайды деп үміттенемін. Тағы келесі сұрақтарға. Қазақ балалар әдебиетінің кенжелеп жатуының себебі неде деп ойлайсыз? Неге кітап дүкен сөрелерінде қазақша балалар кітаптары аз дейді? Бұл сұрақ өте көп қойылады негізі. Балалар әдебиеті кенжелеп қалды деп. Солай көрінуі мүмкін, бірақ кенжелеп қалған жоқ бұл. Әрине, аз жазылып жатыр, саз жазылып жатыр. Кітап дүкендерінде енді ол орыс тілді кітаптардың тұруы былайша айтқанда ол нарықтың мәселесі. Олар мысалы кіргізбей қоюға, оларды дүкенге қоймай қоюға біздің былайша айтқанда құқымыз жоқ. Біздің бұл жердегі басты неміз былайша айтқанда қаруымыз деуге бола ма? Біз қазақ тіліндегі кітаптардың қатарын көбейтуіміз керек қой. Қазақ тіліндегі балалар әдебиет кітабын көбейтуіміз керек. Бұл бағытта жақсы дүниелер жасалып жатыр. Жаңа жоғарыда айтып отқандай көп мәселелер бар, көбі қажыға кептіріледі. Шыны керек, балалар қаламгерлерінің, жалпы қазақ қаламгерлерінің көпшілігінің жағдайы мәз емес, тек істеп отқан жұмысына қарап отыр, айлығына қарап отыр деген секілді. Ал кітап шығару нарығы ол деген жылдан жылға қымбаттап, қиындап бара жатыр. Сондықтан қазақ кітаптарын сөреден дүкеннен аз көруіміздің себебі сол шығар. Бірақ жаңа сөз басында айтып кеттім, бізде жақсы заманауи баспалар ашылып жүйелі жұмыс істеп жатыр. Сондықтан мен кейінгі кезде меломанды барып қараймын, шыны керек өзім балалар кітаптары да жалпы қазақ әдебиеті кітаптары да бұрынғыға қарағанда кішкене көбейіп келе жатыр. Сондықтан үміттенеміз, сол жолда бәріміз бірлігіп жұмыс істейміз деп ойлаймыз. Өйткені мен де кітабын шығарсам барынша сол дүкендерге жеткізуге тырысамын. Өлең оқып берсеңіз дейді. Өлең оқып берсеңіз. Қазір өлең оқып берейін. Мына компьютерім ашылмай жатыр. Өмірімде бармын ба деген өлеңді оқып берейін. Жаңа айтып отқан мәселелерімізге келіп, жаңа бір сауал болды ғой, ата-ана мен баланың мәселесі соған қатысты. Өміріңде бармын ба? Береке жоқ ісімде, сырласам тек түсімде, күндіз түні анашым телефонның ішінде. Не болып жатыр далада, не болып жатыр балаға,
бар кызыгы анамнын колундагы кара да. Соган вакыт арнайды, содан басын алмайды. Акыл айтып әлемге, дүниені шарлайды. Шын жанашыр жан мында, отырмын ғой алдыңда. Өміріңде жананам, мен негізі бармын ба? Бар әлемде бала үшін, сен қымбатсың анашым. Бейде өрсең бір күні, мені таппай қаласың дей. Бір өлең. Қазір мен бір тағы өлең тауып алайын. Жұрттың қаласы деген өлең. Айқын газетінде жұмыс істеп жүрген кезде, кеште газетті жіберіп қойып, басшыларға өлең жазып әдеп береді, сол кезде жазылған өлең. Жұрттың баласы дейді. Бір қызығы, мен өлеңдерімді сол уақыттағы көңіл күйіме, ситуацияға байланысты жазамын. Ол астыртын тығып жіберемін. Мына өлеңді солай жазғам, негізі саяси өлең, бірақ балаларға арналған өлең. Жұрттың баласы. Қарашы әне санатты, кілең бестік сабағы, шаруаға да жарап тұр, тазалайды қораны, мақтайды да мүнемі сендей ғана бала деп, бәрін айтпай біледі істегенін қара деп, шөпті де өзі шабады, отын да өзі жарады, анасының әрдайым көңілін де табады, үлкендерден қалмайды, шырты қалай таң талдайды, ола қалса уақыты кітаптан бас алмайды, санат санат санатты, тыңдап талай таң атты. Мен дептімін шаруаға, мен де оқимын сабақты, түсінбедім анамды, санат болған керегі, дәл өзімдей адамды неге мақтай береді. Деген өлең. Енді тағы бір өлең оқып жіберейін. Мерген деген бір өлең. Мына жерде қай өлеңдер шығып жатыр, соны оқыдым. Мерген. Сәт басқадан өзгеше, құрмет дейді қатары, нысананы көздесе, дәл тегізіп атады. Садақ әлде дарама, сиқырлама жебесі, дәл өзіндей балалар аталмайды негесі. Құдай өзі қолдай ма, атқан оғы дәл дейіп, біз қараймыз ондайда, ауызымыз аңқиып деп. Уақытымызда 40 минутқа таяп қапты, бір-екі сауалға жауап беріп, сонымен сұхбатымызды тәмамдасақ. Балаларды кітап оқуға, қалай қызықтыруға болады деп ойлайсыз дейді. Жаңа айтып өттік қой, балаларды кітап оқуға қызықтырудың жолы өзіңіз кітап оқу. Кітапханаға бару, бірге апару, сөйтіп үлгі өнеге көрсету. Және балалардың мысалы кітап оқығанда әдеби кітап оқымаса, мысалы балаңыз, оған сен ертегі оқу, әңгіме оқу, өлең оқу деп зорлаудың қажеті жоқ. Балалардың жайлап қызығушылығын тамырын басып көру керек те. Ол бала танымдық кітаптарды ұнататын шығар, мистикалық кітаптарды ұнататын шығар, фэнтези жанрын ұнататын шығар. Сондықтан оның жаңағы ұнататын бағытына байланысты. Нені ұнатады, сол бағытта кітаптарды беруге тырысыңыз. Және оның оқуын қадағаласаңыз, оқуын қадағалау деген жаңағыдай, оны қинап қыстау емес, мүмкіндік жасау әдем, мүмкіндік жасап берсеңіз, бала оқиды. Балалар ақыны болуыңызға не себеп болды дейді, оны жоғарыда айтып өттік. Балалар тақырыптарының идеясын қайдан аласыздар, өзіңіз ойластырасыз ба дейді. Балалар тақырыптарының негізгі идеясын бір ғой, өмірдің өзінен аламыз. Кейбір оқырмандар ренжіп жатады, сен мына хайп қуасың деп ше. Хайп қуған емес, қазіргі уақыттағы болып жатқан оқиғаларды балалар әдебиетіне кіріктіру. Ол маңызды, өйткені қай қаламгер болмасын, өзінің заманын жазып отырсын, тырысқан, өзінің уақытында болып жатқан оқиғаларды тырысып жазып отырсын. Мысалы, ана Алиса ғажайыптар елінде деген атақты шығарма бар ғой. Соның авторы, мысалы, сол кездегі Ұлыбританиядағы саяси мәселелерді, оның мысалы, жаңағы отарлау саясатын басқа елдерде езіп жаншып жатқанын, мысалы, Керл деген атақты қаламгер ғой жазған. Соны шығармаға енгізген, мысалы, егер байқасаңыз, ана жерде тырнаны қолына ұстап тұрып, тырна деген бұл жерде жаңағы соғатын қару, кірпі деген жаңағы доп. Допты, мысалы, кірпіні тырнамен ұрыватыр да. Бұл деген не, сол кездегі Англияның отарлық саясаты әртүрлі ұсақ елдерді бір-біріне ұрып, соғу деген секілді. Мына Ресейдің орыс патшалығында саясат тура сондай болды, бізге көрсеткен. Айтайын дегенім, шығармалар, соның ішінде балалар шығармалары өз уақытындағы сондай саяси дүниелерді астарлап, жымқырып алып келеді. Мысалы, Чуковскийдің шығармаларын алып көрсеңіз де, мысалы, Майдадыр бар, Крокодил бар. Оларда сол кездегі Ресейдің саясаты, Ресейдің тазалықтан кетуі, ластығы, мысалы Майдадырды
krokodilde jatıp bara jatkan, misal jalmap bara jatkan sol kездеги жана Ресейдин жана ак саясаткерлери менен байларынын жана аракети деген секилди. Осындай саясаттын үйлү, саясий дүйнөлөрдү балдарга арналган шаарма кып булар каттаган. Крыловтун мисалы шинелерин алайык, бүкүл баснияларын мисалдарын алайык. Олар да туура сондай. Соңуктан балдар тагырыптарын өмүрдөн, саясий окуялардан типти балдардын өздөрү кызыктыратын тагырыптарын алып отурсабыз. Таштыкбек ага Серикбол ага жасасын деп жазып койду. Алла разы болсун ага. Эки балаңыз бар. Бала тәрбиесиндеги акенин ролу тууралуу айтып берсеңиз дейт. Акенин ролу тууралуу сагат деп айтып берүүгө болот. Бирок мен жаңа жогоруда айтып өткөн Акесинин кызы деген китабым кызы мен акесинин арасындагы окуяларга, солардын арасындагы адеп, маданият секилди ар түрлүү жаңа адеми дүйнөлөргө курулган арине бала тәрбиесиндеги акенин ролу маңызды. Әке мен ұл арасындағы, әке мен қыз арасындағы қарым-қатынас ол өте маңызды. Мысалы, кейінгі мына жапондарда қарап отсақ, жапон халқында әкелері өте жұмыс бастады, балаларына қарауға былайша айтқанда мұршасы бола бермейді. Сондай жағдайда дүниеге келген жаңағы бақтардың көзқарасы, әкеге деген көзқарасы өзгеріп бара жатыр. Соған бұлар дабыл қағып, әртүрлі шараларды қолға алып жатыр. Бізде де бұндай мәселе бар. Әкелер мысалы бала тәрбиесі бәрі шешенің міндеті деп ойлайтын адамдар бар. Бұл қате пікір. Балаға көңіл бөлу маңызды. Егер ертең біз дүниеден өткен кезде бала әкем бүйтетін еді, шешем сөйтетін еді, әкем мен осындай жерге барып едік, әкем осындай әңгімені айтып еді деп айта алатын болса, егер ол бала, онда сіздің бұның бір тәрбиесіне үлес қосқаныңыз. Жақсы тәрбие берсеңіз, онда балаңыз да сіздің жолыңызды жалғайды. Сондықтан әкенің рөлі бұл жерде өте маңызды. Қазір не жазып жүрсіз дейді? Дәл қазір бір дүниелер жазып жүрмін, өлеңдер жазып жүрмін. Сосын жаңа Қажымұқанға байланысты бір балаларға арналған бір дүниелер жазып жатырмын. Жақында жарыққа шығады, Құдай қаласа. Бүгінгі балалар әдебиетіне көңіліңіз тола ма дейді? Көңілім толады деп те айтуға болады, толмайды деп те айтуға болады. Енді бұл үлкен мәселе, бұны айтсақ қазір кете береміз. Сіздің де сүйікті ертегіңіз бар шығар, балаларға қандай ертегілер оқытқанды оқып көресіз дейді. Жаңағы ертегінің маңызы зор. Бұл жерде мына әсіре діншілдер ертегі ойдан шығарылған дүние деп айтады ғой мысалы. Бірақ бұл баланы, ертегі деген баланы қиялын дамытуға арналған дүние де. Кішкентай баланың мына миының жаңағы қатпар-қаттарында ойлануға арналған жаңағы өзінің болашақтағы бір бағытын табуға арналған бір нелер болады екен жасушылар. Оларды жаңағы жұмыс істетудің жолы қиялдау екен де, қиялдау. Біздің ертегілердің неге кішкентай балаларға оқып береді? Өйткені сол былайша айтқанда миының жұмыс істеуіне әсер ету үшін ертегі оқып береді. Ертегінің көп пайдасы бар. Бұрынғынан келе жатқан ертегілерді оқып беруге болады. Жаңадан өзіңіз ертегі шығарып оқып беруге болады. Ол мәселе онда емес, мәселе ертегінің баланың санасына жетуі. Және мына ертегі деген тағы бір нәрсе түсіну керек. Біздің қазақтың ертегілерінің ешқайсысы ауадан алынбаған, бәрінің өзінің бір былайша айтқанда мифологиялық өзінің қалыптасқан бір жүйесі бар. Біздегі мысалы ер төстіктің жер астына түсіп кетуі деген нәрсе, жер асты патшалығы, жер үсті патшалығы, су патшалығы, көк патшалығы деген сияқты әр патшалыққа бөлінген өзінің бір дүниелер бар. Біздегі ертегілердегі жалмауыз кемпір, мыстан кемпір, тағы не, басқа да мифологиялық кейіпкерлер бар. Біз білетін, білмейтін, оның бәрі де бекер емес. Зерттеп қараған кезде, мына кейіпкерді мына мақсатта аталарымыз мына мақсатта қолданған екен, мына кейіпкердің бағыты мынандай екен деп оны түсінуге болады. Мына Серікбол Қондыбай деген атақты мифолог ағамыздың «Арғы қазақ мифологиясы» деген кітабында осы ертегілерді әдемілеп талдап береді. Егер оқысаңыздар, ол ертегіге деген былайша айтқанда көзқарасыңыз өзгереді. Кеңес дәуірінде балаларға арналған аударма кітаптар көп еді, соны оқып өсті. Қызықты кітаптар көп болды. Қазіргі таңда аударма жағдайы қандай деңгейде? Бала кезімде «Алтын Прага ертегілері» деген кітап қатты ұнап, бірнеше рет оқыған бесінде. Мен ертегілер кітабын жақында фолиант баспасынан сатып алдым. Жақсы-жақсы ертегілер кітаптары шығып жатыр екен.
Алматы кітап баспасына ертегілерді сатып алдым. Әрине оның бұрынғы аударма ертегілері де бар, қазіргі ертегілері де бар. Сосын кейінгі классиктардың ертегілері бар. Бәрі де шығып жатыр, қол жетімді қазір ертегілерде мәселе жоқ. Ертегілер елінде деген журнал шығып жатыр, қателеспесем. Мына Балдырған журналында ертегілер басылып жатыр. Сондықтан мына тек әдебиет емес, мына балалар басылымдарында балаларға жазылып оқып берсеңіз, ол жерден әр нөмір сайын бір-бір жақсы ертегілер табуға болады. Балалар әдебиетін заманауи құралдарға жүктеу бағы арқылы насихаттау шабандау болып жатқан жоқ па дейді. Бұл мәселе бар шығар, бірақ бізде балаларға арналған басылымдар өте көп қой. Ұлан газеті бар, Ақжелкен журналы, Балдырған журналы, Мөлдір бала журналы, тағындай, Айгөлек журналы, көп деген басылымдар бар. Оның бәрі де былайша айтқанда бақтың насихаты деп ойлаймын. Сол секілді басқа газеттердің ішінде де балаларға арналған бет бар. Біздің Мұнара газетінде де жуырда Шынашақ деген бет аштық. Ол да былайша айтқанда неге жасалған, балалар әдебиетіне жасалған насихат деп қабылдауға болады. Ақындық пен журналистің қайсысы жаныңызға жақын дейді? Маған негізі екеуі де не емес, арасы алшақ емес. Журналистика да жаныма жақын, балалар өлеңдері де жаныма жақын. Осы екі бағытты қатар ұстап жүрем негізі барынша. Бірақ салыстырмалы түрде айтқанда мен журналистикада жазған дүниелерім өте көбірек. Журналист ретінде балалар әдебиетінде қандай мәселелер көтеріліп жүр дейді. Ұлан газетінде жүрген кезде балаларға қатысты көптеген мәселелерді көтердік. Ақжелкен журналында да біраз көп дүниелерді көтердік. Айқын газетінде істеп жүргенде, Жас Қазақ газетінде істеп жүрген кезде де мен барынша балаларға арналған мәселелерді жиі көтеріп, жиі жазып жүретінмін. Біздің қазіргі уақытта Мұнара газетінде де балалардың тақырыптарын көп көтеріп жүрміз. Соның ішінде мына балалар әдебиеті мәселесі назардан тыс қалмайды. Балалар әдебиетін дамытуда мемлекеттен қандай қамқорлық қажет деп ойлайсыз? Оны жоғарыда айттық. Төртінші кітабыңыз тездетіп шықса дейді. Иншалла, иншалла шығып қалады, Құдай қаласа. 2021 жылды балалар әдебиеті жылы деп жариялады. Осыған байланысты мемлекет тапсырысымен қандай кітаптар шықпақшы дейді. Мен оны білмейді екенмін. Оны мәдениет министрлігінен сұрау керек шығар. Байланысым жоқ екен. Қазақ тіліндегі балалар кітаптарының безендірілу көңіліңізден шыға ма дейді. Көңілімнен шықпайды. Өйткені мына иллюстратор деген мәселе бар ғой. Иллюстратор сіздің егер кітабыңызға арнайылап шығарма жаңағыдай сурет салып берсе, сол кітаптағы өлеңдер негізінде, әңгімелер, ертегілер негізінде салып берсе, ол кітап сапалы кітап болып есептеледі. Сондықтан бұл жерде автор, иллюстратор екеуі бірігіп жұмыс істеген кезде жақсы дүние шығады. Бізде байқаймын, көптеген баспалардан шығып жатқан кітаптар интернеттен алған суреттермен шығады. Сондықтан бұл мәселені де негізі дұрыс қойып отырсыз. Балалар әдебиетінен қандай әдебиетті ұсынар едіңіз дейді. Енді өзіме қатты ұнаған шығарма Бердібек Соқпақбаевтың «Балалық шаққа саяхат, өлгендер қайтып келмейді» деген шығармалар. Өзім осыларды қатты жақсы сүйіп оқыған. Сәлеметсіз, өлеңнен басқа балаларға қазіргі заманға лайықты, балаларға түсінікті мен қарапайым жеңіл жазылған ертегі әңгіме жазу жоспарыңызда бар ма дейді. Жоспарында жоқ, бірақ уақыт қазіргі талап соған итермелеп келе жатыр. Өйткені өлеңмен жазуға қарағанда әңгімемен баяндау қазіргі оқырмандарға, қазіргі жас оқырмандарға сол жол өте тиімді, сатылымды болып тұр. Сондықтан бұл жолдыға да Құдай қаласа түсеміз бе деп ойлаймын. «Әліппе неге жылады» деген өлеңіз қалай жазылған, осы өлеңді оқып берсеңіз. Бұл жаңа айттық қой, мен өлеңдердің көпшілігі негізі саяси мәселе деп. Әліппені қай кезде осы Сағадиевтің алдындағы министр қайсы еді, соны ұмытып қалдым. Сол бір министр келген кезде білім министрі әліппені алып тастады ғой. Әліппені алып тастап орнына сауат ашу деген нәрсені енгізді. Сол кезде жазылған дүние «Әліппен неге жылады» деген. Кейін мына қазіргі министр Аймағамбетов әліппені қайта қолға аламыз, кіргіземіз деген кезде «Әліппен неге қуанды» деп өлең жазған. 3-4-5 жастағы балаларға қазақ тілінде
тез жатталатын, қызығы оқитын суретті кітаптар жоқтан қасы деп айтса да болады. Соның себебі не дейді? Өте дұрыс сауал бұл. 3-4-5 деген мектеп алды жасындағы балалар ғой. Бізде көбі шыны керек 6+ жастан жоғары балаларға жазалады да. Балалар қаламгермін деп жүрген кісілердің бәрін жазатыны осы 6 жастан жоғары, 1-ші сыныптан. Соның ішінде көпшілігі 5-ші сыныптан жоғары. Бастауыш сыныпқа да жазалатын адамдар сирек. Бұның себебі авторлардың жоқтығынан, авторлардың жоқ болатын себебі осы жастағы балалардың танымына оған ілесіп, олардың өлеңдері ғана буындары кішкентай қысқа буын болады да, мысалы Жахансымақтың өлеңі бар. Сылдырмақ сылдырлап есікте тұрады, бөпешім былдырлап сылдырмақ ұрады, бас салып қолға алып ауызға салады, сол кезде сылдырмақ үндемей қалады деген секілді. Былайша айтқанда оңай, да, жазу кезінде ол өте қиын. Бізде қиын сынатын секілді да, мына соңғыдан бізге мектеп алды жасындағы балаларға арналған өлеңдердің жоқ болу себебі неде? Себебі осында. Мен қазіргі уақытта бағытымды желеп сол төменге қарай түсіріп келе жатырмын. Бір ағамыз айтып еді, мына балалар әдебиетіне жазу деген балалардың деңгейіне түсу емес дейді. Балалар деңгейіне көтерілу деп. Мен былайша айтқанда жаңағы өлеңдерімнің несін түсіріп келе жатырмын да, кішкентай балаларға 3 жастан бастап жаза, жаңағы сіз айтып тұрған 3 жастағы балалар түсінікті болсын, солар түсініп оқитындай өлең болсын деп түсіріп келе жатырмын. Бірақ ол жаңа ағамыз айтқандай, ол шыны керек, ол баланың деңгейіне көтерілу екен де. Соған көзім жетіп келе жатыр. Да, мына жерде тілектер, Алла разы болсын бәріңізге. Тілектердің бәрін оқып отырмын. Алла разы болсын, жері көп. Қолға сабын алыптың тарихын айтып берсеңіз деп жазыпты. Ол өлеңнің аты «Қолыңды жу». Жаңағы «Әкесінің қызы» деген жаңа жинағы ма, Құдай қаласа. Осы қолыңды жу енеді. Бұл қолыңды жу өлеңі Балапан арнасында оған ән жазылып, жаңағы анимациялық ролик ретінде кетіп жатыр. Бұл ешқандай тапсырыс емес. Бұны мен жаңағы мына карантинге қамалдық қой, сол кезде қол жуудың маңыздылығы айтылып жатыр да, бұл коронавирустан сақтанудың жолы бұл қолын жуу, маска тағу. Сол кезде маған осы тақырыпты жазу туралы ой келді. Зерттеп көрдім, бізде қол жуу тақырыбына арнайылап ешкім жазбапты. Соңғыдан қолыңды жу деп, қолға сабын алып, мөлдір солға, суға салып, жуу керек жиі, ақ көбікке малып, жасыл қызыл ағын қолдана бер бәрін, жуынғанда дәйім қолда тұрсын сабын. Қиын емес тым да, тазалық бар мұнда, таңда түсте кеште қол жуудан тынба, өнем десең гүлдеп осыны қыл міндет, тазалық бар жерге жоламайды індет деп жазған болатынбыз. Бала өмірінің жалғасы, балаларыңыздың тәрбиесіне көп көңіл бөлетін сияқтысыз. Қазір қоғамда жетпей тұрған күрделі мәселе әкеде, анада, балада ұялы телефонда тіл дамымай қаламын деп қорқамын. Дұрыс айтасыз, бұл ұялы телефонның пышақтың зиянды да пайдалы да жағы бар ғой. Пышақпен әртүрлі дүниелерді кесуге болады, әртүрлі ағаштан мүсін жасауға болады, тамақ турауға болады, нан турауға болады деген сияқты. Бірақ пышақпен біреуге зиян келтіруге болады, жаралауға болады, тіпті өлім жағдайына жеткізуге болады. Интернеттің де тура осындай жағдайы, екі түрлі қыры бар. Оны дұрыс пайдалансаң, ол пайдалы жағы бар. Дұрыс пайдаланбасаң, зиянды жағдайы бар. Сондықтан интернеттегі бүкіл информацияның бәрін оқып, оны уақыт тозырдың қажеті жоқ. Арнайы пайдалы парақшаларға жазылып қойып көруге болады. Өзім солай қылуға тырысамын барынша. Балаларға да қатысты, балаларды да интернетте күн ұзақ отырғызбау керек. Біз өзіміз, мысалы, өзіміздің балаларға неге күніне 1 сағат уақыт береміз. Сабағын бәрін дайындап болғаннан кейін 1 сағатқа ғана көре алады. Егер сабағында басқа да бір ережелерге бағынбай сөйтіп қалған кездері сағаттың саны азаяды, немесе керісінше бір жетістіктерге жеткен кезде, көбірек бес алған кезде деген секілді уақыт кішкене көбейтеміз. Сөйтіп интернетке кіретін уақытын сәл реттеп отырамыз. Мына жерде сауалдар көп екен, енді оның бәріне уақыт жауап берсек, сағатымыз бір сағаттан асып бара жатыр. Сондықтан бәріңізге Алла разы болсын айтамыз. Сіздердің осы қосылып, тыңдап, сұрақ қойғандарыңызға
рахмет айтамыз мына қасиетті Рамазан айында ұстап жатқан оразаларыңыз қабыл болсын, Алла Тағала барлық дұға тілектеріңіз қабыл етсін. Қазақ әдебиеті, балалар әдебиеті аман болсын, дами берсін. Осы бағытта бәрімізді бірлесіп жұмылып жұмыс істеуге Алла Тағала күш қуат берсін. Аман болыңыздар.